Сәлем, достар, мен сендерге ертегіні айтып берем. Бір кезде бір үлкен қызылша болыпты да, соны тартса, тартылмайды. Сол кезде атасы әжесін шақырады. «Әже, әже, бергеш», – деп тартады, тартылмайды. Содан кейін әжесі баласын шақырады. «Балам, балам, бергеш, қызылша тартайық», – деп тартты, тартылмайды. Содан кейін қызы күшігін шақырады. «Күшігім, күшігім, бергеш», – дейді, тартады, тартылмайды. Содан кейін күшігім мысығын шақырады. «Мысығым, мысығым, бергеш, қызылшаны тартайық», – деп тартты, тартылмайды. Содан кейін мысығы тышқан шақырады. «Тышқан, тышқан, бергеш, қызылша тартайық», – деп тартқан еді, тартылды. Осымен ертегі аяқталды. Лайк басып, бізге жазыңдар. Сау болыңдар.